Тарбағатайдағы аудандық ауруханада перзентхана бөлімі ашылды. Әлеуметтік нысан ауылдық медицинаны модернизациялау жобасы аясында 282,3 миллион қаражатқа толықтай күрделі жөнделді. Ғимарат соңғы үлгідегі құрал жабдықтармен қамтылған. Мұнда шала туған шақалақтарға арналған арнайы аппарат та бар. Енді перзентхана Тарбағатай ауданы ғана емес, көршілес елді мекен тұрғындарына да қызмет көрсетеді. Перзентхана бөлімі 1976 жылы көп салалы ауруханамен бірге салынған. Содан бері жөнде жұмысын көрмеген. Перинаталдық көмекті ұйымдастырудың екінші деңгейіне өту үшін құны 280 миллион теңгенің құрал жабдықтар алынды. Перзентхана 15 орынға шақталған. Мұнда жүкті әйелдерге, баланы күтуге және босануға арналған бөлім бар. Нысандағы ең басты өзгешелік арнайы санитарлық эпидемиологиялық талапқа сай жеке ота жасау бөлмесінің орналасқаны. 2005 жылдан бастап парыстан жаңа үлкен-үлкен аппараттар келді, жаңа жас нәрестелердің аппараттары, операцияға қатысатын аппараттар, жүкті әйелдердің ішіндегі нәрестелердің жүрек соғысын тыңдайтын, олардың ақауларын анықтайтын аппараттар келді. Енді екінші деңгейге бұл перзентхана дайын деп ойлаймыз. Перзентханадағы ақ халаттылар Латвия, Израиль, Түркия сынды алыс жақын шетелдерден білімін жетілдірген. Бөлімде 2022 жылы 351 ана босанса, былтыр 253 сәби дүниеге келді. Барлығы жақсы босанды, өлім жетім бізде болған жоқ. Енді міне 24 жылда осы қаңтар айында осы жаңа роддомның, жаңа осы перзентхананың ішінде екі босану болды, барлығы жақсы аяқталды. Енді арғарайда барлығы жақсы болады деген үміттеміз. Аппараттарымыздың барлығы жаңағы жағдайларға дайын. Осы перзентханада босанып, жаңа туған сәбиін аман сау қолын алғандардың бірі Ерсінгүл Үсенова. Биыл көп балалы ана 5-ші нәрестесін дүниеге әкелді. Бүгін міне жаңа роддомда босанып жатырмыз. Кішкентайымыз дүниеге келіп жатыр. Енді роддомда барлық жағдай жасалған, керемет, ризамыз өз басымыз. Аудан әкімі Дархан Жүргекбаев аудандағы медицина саласын дамыту одан әрі жалғасатынын айтады. Осы жұмыстардың арқасында біздің халқымыз Астанаға, Өскемен, Семейге параламай, осы жерде мейлінше емін жағдайын алатын дәрежеге жеткізу біздің міндет. Аудандағы игілікті істің бұл соңы емес. Бұған дейін Тарбағатайда екі медициналық пункт күрделі жөндеуден өтіп, алты бірдей нысан қолданысқа берілген болатын. Гүлдан Айдарқызы, Алтай ақпарат.